Нугай районында оқытушының күнін кеңейтіп байрамшыладылар. Нугай районының социал-экономикалық үрленуі, районның бюджетін құллану, ем алдыдағы салынған есаплар ақында Рашид Темрезов, ем Муратқа Пиштап кеңестілер. Қырым татары үкіметлік академиялық саз драмалы театрында Қырым Республикадын сыйлы артисті Дилавер Османовтың «Шөл ерлар» деп аталған концерт программасы озды. Салам алейкум, сыйлы телеқараушылар, эфирде Қарашаш Екеш үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Ноғай районында оқытушының күнін кеңейтіп байрамшыладылар. Оқытушыларға ат қазанған сыйлы өрмет атыларды, сый грамоталарды республикамыздың басшысы Рашид Темрезов берді. Хабарлайды Рабиат Кокова. Оқытушыларды кеспіл байрамман алғысламаға Дилхал қауылының маданият үйіне республикамыздың басшысы Рашид Темрезов келді. Ол бары педагогларға разылық сөзлерін айтып, білімлендіру ямағаттың негізі мүлеттің келектегісін кеплей таған ақында сөз айтты. Вы пример того, как любовь к детям и знаниям способны менять мир к лучшему. Сіз балаларды қалай сүймеге, үрметлемеге керектің икон үлгісісіз. Оқытушы ол йолластырушы. Спасибо вам, дорогие педагоги, за профессионализм, терпение и любовь к своему делу. Пусть вас окружает уважение и любовь, образовательность и милосердие, жизнерадостность и благодарность ученикам. Желаю вам счастья, здоровья, успехов и благополучия. Днем учитесь! Республикадың басшысы оқытушылардың сарекетіне икон баға беріп, өкімет сауғаларын ұзатты. Білімлендіру тармақта көп еллық әрекеті үшін стаж құлығы 30 елдан әм 10 аданды артық болған оқытушыларға Қарашай Жеркеш республикадың сыйлы құлықшысы деген өрмет атлары берілді. Оқытушыларға сөзін қаратып, білімлендіру әм әлімі министрі Инна Кравченко да сөйледі. Оның айтуынша, республикада білімлендіру тармақ әлігі заманға келісілі әлде. Мы видим, как меняется система образования. Появляются новые современные школы. Біз білім тармағы қалай түрліне тағыған көріп тұрымыз. Яңы мектеплер, алатлар, методикалар, яңы маданиятлар, спорт бөлмелер салынадылар. Бұ түрлі нүслерді Ноғай районында да көрмейі болады. Все меняется. И меняется в том числе требования к педагогу сегодня. И мы с вами наблюдаем, что мы сегодня не только обучаем с вами, мы с вами еще и воспитываем. Оқытушыларға бұ байрам айрым орынды тұтады. Неге десе, өз үртіңді әрекетіңе тиісілі баға берілсе, онадан артық еш бір затта йоқ, дейділер ат қазанған оқытушылар. 33 елден бетір өзім ауылым мектебінде мен оқытамын балаларды. Мен ойланамын балаларды сүймейін адем, ол этикті ұшқолды. Балалар сүйгенші мен со кеспіді сайладым. Ем құлық етемін, құлығымды бек яратамын. Сүйемі. Ем бұлыңы мұны біздің мұнады әрекетімізде, біздің құлығымызда, оқытушыларымызда мен көтері саулай біздің құралдың оқытушыларына, өзімің коллегаларымға мен тілеймен ден саулық, берекет, қиын болса да құлығымыз ару деп санаймын. Ем көтері оқытушыларға мен құтлаймын көтересінде. Ем, днямызда тынышлық болсын деп тілеймін. Рабиат Кокова, Майя Хамдохова, Олег Малхожев, соңғы хабарлар. Соң республикадың басшысы Рашид Темрезов, Ноғай районының басшысы Муратқа Пиштаппен жолығысып, районның социал-экономикалық өрленуі, район бюджетін құллану, ем алдыға салынған есаптар ақында сөйледілер. Айтпаған Ноғай районы байланыс федералдық емгерлі программаларда ортақшылық етіп келеді. Ауылларды өрлендіру деген өкіметлік программадың қалыбында, әлігі заманда Еркіншахар ем Еркенюрт ауылларында су таралту объектлері яңыртылған.
Таза су деген проект аркалы районның басқа ауылларында да сумын ажетсілеу сұраулары кезумен шешілетілер. Еркенюрт ауылында болсатын шайу майданы құру бойынша істілер біткен. Ауылдың маданият үйіне капиталық ремонт етілген. Сондай болып Мұрат Азаматович, СВО-тың қатынасушылары олардың әйелдердің демеулі бойынша да сұрауды өзі тергейді. Районның айырым юнелістерінің бірісі яс-яуқа политикасын таралту болады. Білет прессасы қыралды халқылар конфессиялар арасында біртілікті беркітуге, туған тілдерді сақлауға икон себебін тидіреттесек, яңылыс болмас. Яңларда Қырым Республикасында болғанымызда икон халқауылына болымлы замандасымыз өнерші Шабан Найманов-пан бірге Мүллет телеканалын деоқылап, солыппан бөлісіп, олардың күнделік әрекетінің бас юнелістерімен таныстық. Толсыншы, алдыда репортажда. Мүллет телеканалы триколор сетінде көрсетеді. Елбетте ол зат, Қырым Республикасында туыл саулай түрк дүнияға яқып тастай шаршап яшайтаған Қырым татар халқына тарихлық юртының яшауыман, игі әдетлерімен, белгілі әдемлерімен таныстырмаға икон амалларды береді. Эфирде телеберулер Қырым татар орыс тілдерінде шығадылар. Сондай болып, Ватан Седасы радиостанциясы да Қырым татар тілде ярқын берулерді әзірлейді. На нашем телеканале работает 150 человек. Мы производим сейчас 24 программы. Вот это и еженедельные программы, и программы, которые выходят каждый день. Это и художественные программы, и информационные программы, и детские, и общественно-политические ток-шоу. Біздің телеканалда саулайы 150 адам істейді. Біз әр ямалық программалардан да басқа 24 телеберу әзірлейміз. Олардың ішінде художестволы программаларды, білдіру программаларды, балалар үшін телеберулерді, ток-шоуларды бар. Канал Қырым татар тілін әдетлерін сақлауға, кең яйылдыруға қаратылған. Сонымен біргесіне Қырым Республикасында яшайтын көплеген мүлдетлер байрамлар ақында да хабарлаймыз. Мүлдет телеканалында бәрді берулер екі тілді, орыс Қырым татар тілдерінде әзірленеділер. Сосы телеканал ярым аралдың яшаушыларына тек мүлдет прессасы болып қалмай, Қырым татар халқының тілін үйрлендірудің де игі амалы болады. Қалемдастарымыз көп белгілі кинофильмдерді, балалар үшін мультфильмдерді де туған тілге көшіріп көрсетеділер. Балар, қайырлы болсын! Мен сіздің қызметіңізді. Я таю келме, Джек ма? Йоқ, оның еріне бүгін мен. Менің адым Рогги. Мен таю олғанына істей. Зегенлі қалемдасымыз Айше Шулакова сосы телеканалда слейтағанлы 10 ел толды. Енінде байсулы болған қалемдасымыз Ярмаралдың қайнаулы яшау ақында көп қызықлы репортаждармен таныстырады. Мен Мүлдет телеканалында бірінші күндерінен шалышмай башладым. Эвелері мен ГТРК Крым ойлай телеканал барыды. Вешімді да бар. Анда департамент, Крым татар департаменті барыды. Мен анда мұғбір оларақ шалышайдым. Соны сәмен әшіттім ке Мүлдет ашыла жақ велбетті мен мұнда келдім. Енді мұна сентябір айында 9 ел олды насыл мен мұнда шалышам. Ве ойлай Мүлдет телеканалынен бірабер мен де ойлай остым. Келдім әлбетті мен мұғбір оларақ шалышмай ашымды есе мен олды. Менің ось программам бар, бұл Айша Шулакова нәтижелері ле, әр радлық күнлері ақшам сат 8 бұчықта чиха, әм рус тілінде, әм қырым татар тілінде. Бұл программада мені се бірінші ілк оларақ бізім халқымыз ақында, оның аяты, тұрмышы, сиясеті, ве іштимаи аяты ақында тариф әтем, ве әлбетті мақсадымыз бізім тіліміздің сақламақ, әдетлерімізді, ұрф әдетлерімізді, дінімізді сақламақ. Ве білесем ке журналистика бұл меслек дегіл, бұл бұтын омыр менім үшін. Дөрт шарлақлы меканда ерлескен Мүлдет телеканалында Ватан Седасы радиостанциясында бүгіндерді кеспілік әрекетлікті болдыру үшін бәрді амалылар түзілгендер. Мұнда кереклі алатсадақлар да, ярқын студиялар да айлақ сұқландырадылар. Мұнда болса көбісін шәлді, я журналистер болымықларын сынайдылар. Солардың бірісі іске мұқаят Сусана Рефиева да болады. Әбет, менім өзен адым бек мерақылы кершектен де, чүнке тамам бұның үшін мен журналистиканы сечтім, чүнке бұл зенат дайым әйрете қалдыра, күні, чүнке сен күні чешіт түрлі сауларда озыны сына бақасын.
МД Тесадият олсын, МД Санат олсын. Демек сен эр куны яңы бір шейлерні огренесін, яңы бір инсанларнен танышасын, субетлешесін, яңы бір шейлерні сен анлайсын, яңы ғайелер пейдала, яңы танышмалар, яңы бір йолар ачыла. Ве эр куны сен үшін бір сюрприз. Ве бізім редакциямызда да чоқ мерақылы программалар бар. Әбетте бұл тарихнен бағылы программаларымыз, яйналарымыз, әгленжелі программаларымыз, әлбетте сабадан сад едедем біз, әнді бізім халқымызны, қырымны, бұтын қырымны уятамыз. Сад едеден дұхызға қадар мен де анда шу программаны алып барам. Ве бұндан да ғары да чоқ бөле мединиетнен бағылы программаларымыз, демек бізім халқымыз, бізім сержелеріміз, бұтын бұл инжелеклеріні огренелер, бізім тарихымызны, ве әлбетте бөле еті пасында ішлейміз. Асан Найманов, Меха Каракелян, соң хабарлар. Көппулмай Минеральный воды қаласының күніне бағысланып, байрам амаламасы ұзды. Онда Қанғыл ауылының мәдениет үйінің құлықшылары әдеттегін шен нұғай термесін құрып, мүллет әдетлерін, дәмлі асларын, язушыларын кітапларынан, балалар үшін шығатай Маметеке журналларынан түзілген ярқын выставкады көрсеткенлер. Сондай болып, Қанғыл ауылының жершілары өз өнершілік ұсталықтарымен де иылғандарды қуандырғандар. Қазан айдың 7-ші күнінде қыралымыздың бас қаласы Москвада ұлы Россияның ұлы адемлері деп аталып пайдалы ейін озды. Сол естелікті амалымада Россияның Ноғай Сақаманларының жамағатшылық организациясының председателі Наурбек Даутовты аталықтың жұлдызы деген орденмен сауғалағандар. Біз Наурбек Кримсултановичті сосы жоғары сауқатымен алғыслаймыз. Ем алдыдағы ісінде енді де қайраттылықты ем жоғары етімізлерді жораймыз. Иконхалк ауылының маданият үйін 100-ден артық балалары оқылайдылар. Ауылдың байлығы оның яшаушылары. Өз әрекетінде алал ембелісінде ісілеген инсанлар. Солардың бірісі. Иконхалк ауылының маданият үйінің етекшісі республикамыздың сыйлы артисті Мұратхан Туркменова болады. Етекшінің айтуына көре, маданият үйде бірнеше яратушылық көпілер әрекетлейді. Коллективтің іске қарарлары, жауаптылықтары дайымда етіміз береді. Әлігі заманда олар көплеген жылдардың бойында иған солпыларымен яс нәсілмен бөліспеген маслағат бермеге дайымда әзірлер. Маданият үйде болса, өнерлі балаларға икон ес етіледі. Бұйылға салған есаплар ақырында Мұратхан Туркменова бізбен бөлшеді. Бізде балалар бек көп. Менім алтын шашардан басқа да бізде ентеде екі коллектив, ансамбль Алтынай, ансамбль Юлдыз. Салуайын бірге санасаң, бізде бір 100 бала бар. Но аманда құры қызлар. Бек бізге келеге деяслар, сомрадымызға біз еке алмай байратырмыз. Балалар сүйініп келедер. Қыз балалар ойнамаға да сүйеділер, ерламаға да сүйеділер. Бек көп бізде зегенлі балалар. Оғыр көтіре бір урокты да қалдырмай кемее сүйетан балалар. Икон старшы группам сүйелген арқаларын слапта біледілер. Бек көверді балларымы ойнағанлар, ерлағанлар, өздерің күшкелек көрсеткенлер. Салуай районда 13-ші жылдан бері, 2013-ті ғоттан бері, Салуай отчетный концертлерде болғанлар. Республикада неше бір ғайта ярдан басып, қосылғанлар концерттерге икон балларым. Балларым участвовать еткенлер драйвта, по военным песням. Үшінші мест алып кегенлер, әші, икон республикада үшінші мест ағады сүйінеміз. Балалар сөйтіп, бек көп ерде районда, бек көп ярдам етеміз бізім школға. Саулай керек праздниклерді, саулай көтеріп барамыз керек ерлерді. Маға бөттенді не зат ярайды? Мына сізің алтыншаш ансамбл тек ерламайды ол. Вокально хореографический деп айтылатанында сол, ойнаған дейтеді, бейген дейтеді, әлбетте о бір құлықту. Екі үш құлықты үйрігістесіз бірден, ерлап та үйретес, ойнап та, бейіп те, аяғын алып та, қолын салып та. Солды да, со балаларға, әне со үйректен үйрекке еткеріп білмей керек. Ердің манесін, не затқа бағысланған, ауылар кішкей-кішкей деп қарайманда, мұны уақ-уақ кішкей-кішкей балалар. Соғылықты қалай үйрігістесіз, әне со не затынақынан ерлайтан сессін, мане версін деп. Балаларды үйретпеге
сөйлі тұныш, сөйлі код түресінің қолларында телефон, оларға текст айтсаң, мұнады елді үйренмейлік деп, балалар ятынан үйреніп келедер. Көрдіңіз өзіңіз, ұста балалар көп, ерлама, сүйе таңда. Ну, амандала, ноғайша, ерлатпа, біраз бізге қиын болған, балаларымыз тілімізді мұтып барятыр. Сонан себеплі үйде тілеймен аталарына, авыларына сөйлеңіз бізім ноғай тілде. Балаларды ерлатпа бізге бек қиын болын. Бізден сұңды бізім елімізді алып кемейлік, бізім ноғай тілімен балалар. Сонда себепті тілеймесіге көтеріңізге де, сосын ноғай тілді мұтпай көтеріңізде, үйретіңіз балаларыңызды ноғайша сөйлеп. Үйретімен өзім, мәне ақыртынан ерлап, телефонға, ватсапқа тасып, мұнда үйреніңіз балалар деп. Үйреніп, ұқау паучайса, сол үйреніп келеділер. Ер қайсы халықтың да көңілі болады. Бөтінде қырым татар халқының десек, яңылыс болмас. Неге десең ноғайлардай болып, олардың да бұрынғы тарихы саниаты бар. Озған имада Қырым ярым аралында Қырым татар академиялық саз драмалы театрында Қырым республикадың сыйлы артисті Дилавез Османовтың «Шөлімнің ерлары» деп аталған концерті озды. Дилавер Османовқа Қырымда шөл білбілі деп айтадылар. Неге десең, ол көп иллардың бойында Қырым татарлардың халқ ауызламы яратушылығын ейіна, янландырып, арқадан арқаға еткеріп барады. Аты саулай түрк дүниясына кен белгілі болған вершадың концерт программасы айлақта ярқын емгерларға бай еді. Сөйтіп меканда елғанлар үшін концерттің барысында Дилавер Османовпан бірге Асан Белялов, Мустафа Меметов, емтағыда көплігін өнер ұсталары, қырым татарлардың шөл диалектінде көплігін ерларды заңыраттылар. Сол ерларда сөзсізді Қырымның шет қиырсыз шөлдерінің ярасықлығы, онда яшайтан халқтың яшау тұрмысы сөретленеді. Оның барысында Қырым татар эстрадасының белгілі шөл білбілі Дилавер Османов ноғай бейітлерінде естеліклі заңыратты. Айда алай, алайның ауызы қайда, ай көрмесіңе сұрасаңыз, жаңы тұрған айда. Қолын жұмсейм ас, құжықтан атмас, сачылар бар, салым үлі естус, амжатырдан іштері бар. Жүрмеген аттай қараға астай ұжырышы бармай шықерден бәлі бар ауытта зеталымдай. Бір күн байын көрмесім Абигелі. Үшінде қайнай, қарайнай. Әлігі заманда Дилавер Османов шөл ерлерінің кітабінде баспаға әзірлеген. Ем ол бұ айдың ызында дүния көрейік. Алдыда болса Қырымның басқа диалектілерінде де концерт программаларын түзбеге ой етеді. Бұл концертті есәлет мен ерладым. Бұтын чөл ерлардан ибарет бұл концерт. Екінші концерт, мен сізге айтқандай, бұтын ялы бойы ве дақ тарап ерлардан ибарет болажақ. Нешін десеңіз, халқ ерлары, олар епсі бағылы халқ тіліне. Халқ тілі, о шевет тілі, диалект. А әдебиет тілі уже ол литературный тіл. Оның үшін епсі халқ тілінен башлана. Пушкинде халқ тілінен башлап классика айтты русларын, Глинкада музыкадан, халқ музыкадан башлап классический рус классиканы айтты ве ілі ақыры. Мен де мына бұл халқ тілінен башладым. Стимен көрсінілер біздің қырым татарлар, ержылар, санатшылар, насыл шивені айтмалы, пасыл етмеге, насыл оны жырламақ, насыл набо боғас ұсылларын етмек. Ана шо, екіншіден диалект шиве, насыл оны доғры айтмақ. Диалект ол халқ тілі, шиве дилер татарча, диалект русча, шиве татарча, диалект. Месал үшін әдебиет тілінде келді, кетті, а ялы бой тілінде диалекте бола келді, кетті. Ноғай тілінде бола қайтты, келді. Мына жалпақ-жалпақ.
Осы кешіліктің басмырады елғандарды халықтың бұрыннан алып келген адабиятының, эммаданиятының байлығыман таныстыру болады. Елавер Османовтың яратушылға қында көплігін елі сөзлерді солық Қырым Татар Үкіметлік Академиялық Саздырамалы театрының актрисасы Елина Мустафаевады айтты. Хош келдіңіз бізің ветанымызға, хош келдіңіз бізің милли театрымызге. Бұл концертні бек севдік, емді Елавер аға бізің халқымызның бүлбүлі. О, менің янымда тұрса, мен әлбетті пек ғұрурланам. О, бізім ғұрурымыз. Ве шымды концертіні өзіңіз көрдіңіз. Әлбетті мен білесем, бізім серджілерімізге ойлы концертлер, бізім серджілеріміз бегенелер. Ве дайыма әркезіні өз театрымызге дәвет етеміз. Бұл концертіміздің ады шөліміздің жырлары. Оның үшін екіншісі ады Ноғай концертіміз өле дейміз. Бұтын шынлар, ерлар, бізім артистлеріміз Ноғай шывесінден жырладылар. Тұрыштық, ебетті Ноғайча лапетмеге жырламаға тұрыштық. Ноғайлар Қырымда ве бүтін дүнияда чоқлар ве олар бұл концертіні бегеніп, әлбетті келелер бізім театрымызге. Асан Найманов, Меха Каракелян, соң хабарлар. Алдыда сізді күн алақында білдірулер сақылайдылар. Амен сізбен тағы да бір ема аманласамын. Яқшылып аңалыңыз. Үші қазанда Қарашай Шеркес Республикасында күн аралас. Шеркес қаласында кеше ауада 9 градус, күндіз ауада 17 градусқа дейін елі. Ноғай районында да шуақлы күн. Кеше ауада 5 градус, күндіз ауада 15 градусқа дейін елі.